Division и прямо сейчас нас ожидает бой в легчайшем дивизионе. Inviting to the blue corner fighter from Brazil, please welcome Wellington Pereira. Внимание, его соперник — это боец из Казахстана, красный угол клетки. Добро пожаловать, Айвас Айдина!
introducing two fighters of this bout. Out of the blue corner, he's 30 years old. He's height 167 centimeters tall, official weight 62.7 kilos. Guerrero will fight with a yellow card. Official record 8 victories and 7 losses. Represent two from Brazil, Thomas and Caballeros, Wellington Pereira! Красному углу клетки его соперник, бойцу 25 лет, рост его 170 сантиметров, официальный вес бойца был зафиксирован на отметке 61,7 килограмма. Его стиль ведения боя – это вольная борьба. В графе его профессионального рекорда записано 7 побед при 2 поражениях. Он – 9-й номер рейтинга легчайшего веса, представляет Казахстан. Встречайте, Айфас Айчина! Удачи, вынужденный файтерс, good luck, вас ждет 3 раунда. По 5 минут ваш рефери в клетке, Тилек Папанов. Файтерс, in our rules, okay? Don't trap, equipment, don't trap and cage, okay? I stop, you stop. Stand, all time. Protect yourselves. Okay. Тілек Бапановтың соңғы нұсқамаларын тыңдадық. Біз бастауға дайынбыз. Аса жеңіл салмақ. Веллингтон Перейраның октагон лигасындағы алғашқы жекпе-жегі сәтсіз аяқталды. Шермұрат Қалиев жекпе-жекті екінші раундта жарақат алып, жекпе-жекті жалғастыра алмай қалған еді. Бұл жолы да оңай болмайды Перейраға. Айвас Айдынов осы жылы екі жекпе жек. По внутренней части бедра очень мощно было Айваза. Велик, кстати, здесь не сделал веса, не уложился в лимит легчайшего веса. Визуально, конечно, даже видно, да, что не боец весовой категории. 61 килограмм. Бұрын болған. Қазірді, да? Иә. Кикбоксинг бұл спортшының төл спорты, сондықтан бүгін саяқта тұрып айқасуға тырысады. Ал Айдынов бізде еркін күрестен келген спортшы, сондықтан кезінген уақытта қазір тейкдаун жасап кету ықтимал, сол сәтті көздеп жүрген де шығар. Бірақ енді соңғы кездері Айдынов кикбоксингке келгенде біраз пытался провести перевод в партер, не удалось у Великтона. Да, я там нахтура Айдынов, хрен было, да, не мунда я сарку клапа салу. Мощный удар колена в корпус, кажется, было. Перейры. Помощнее именно в принципе будет, кажется, Перейра. Жек-пожекке дайындығы тын. Ну ты посмотри на его спину, посмотри на спину Великтона. Тамаша, клинште қазір, қауіп төндіре алды. Две минуты позади, первого раунда. Айкик неплохой, это Айваза. Я бір қызы, әлі де Айдынов күрес көрген жоқ, я байқамын. Отвечает хайкиком. Думаю, что бороться в первом раунде, наверное, не самое правильное решение против бойца такого мощного, как Перейра. Нужно устать просто-напросто и не хватить оставшуюся раунду. А вот дать вымахаться в стойке возможно, но тоже риск. В общем, ММА это сплошной риск на самом деле. Индохатер, а я кто тру? Я! Мне! Айтым үлгерген жоқ, баяқты тұрып үйретіп алып, мұне жоқ жерден әдіс жасап кет. Енді позициян жақсарту керек әрине. Партар көре үшін бір таңсық позициян. Отключил ноги своего оппонента. Пытается қолда заблокировать руку. А будет ли проходить гард, или же сразу же будет работать с этой позиции в граунд паунде? Добивание в партере. Е, шығы пыңалы. Шамаған. Рейра. Қорғануға мұршасы бар.
позиция бермейді, түсініп отыр. Қазір бір жақ сыққа қарай айналып өтпекші. Айналып өтіп те үлгерді. Рераның келесі қадамына байланысты бұл жерде көп нәрсе үш бұрышты қара. Будет выходить на Чакни. Смог все-таки пережить эту атаку снизу от Феликтона Перейра. Вторая попытка, но этот раз уже не так удачно. Как минимум отобьет желание Айваза. Партер танцевал вместе, Вайтерко. Партер Біледі, не істеу керек екен, қай кезде істеу керек екен, хабар бар. Бірақ әзірше бұл дәл осы қауіпті шабуылдан басқа ештеңе жасаған жоқ. Беллингтон. Айваз Айдынов әзірше позиция жақсартумен әлек. Бірақ шынымен де бір қауіп төндіре алатындай позиция жасаған жоқ. Кажется, ногу прихватил, да, снизу Беллингтон? Yeah. Совсем удачный ракурс. Жоқ. Нет, нет, все-таки нет, показалось. Ой, если он дай был вансиях, ты? Выйти на рычаг колена, кажется. Нибар. Я вот уже где-то провер себе был отказ. Сок уже стал, опай ты винди валу. Ну вот как оценить первый раунд? Yeah. Вопрос. Все-таки в стойке, блин, неплохие попадания, обоюдные. Здесь была угроза снизу со стороны Перейры в виде удушающего треугольника. Ну, а здесь вот конец первого раунда, контроль со стороны Айваза. Турищи гарах поет, хайта-хайта, Веллингтон, но он уштинг же сабрит панжок, а я потур сакайтет, ортаншик сакайтет. Деген, ой, да, вот. Про. Yeah. Give me a stand-up fight. Я шынмен де бұндай раундтар бағалау қиын. Енді шабуыл үстінде болған тейкдаун жасаған қалай дегенмен Айдынов. Сондықтан басымдықты бұл раундта Айдыновқа берілгені болатын шығар. Тейкдаунға дейін теңгеле жатты десек те болады. Бірақ жалпы бірінші раундта ең қауіпті шабуылды жасаған бір қызығы Перейра. Ең алдымен үш бұрыш, және үш бұрыштан арғарай арым бар. Ағыз еркінгі стилінде орындалған тейкдаун. Екінші раунд. Второй раунд. Перейра алғашқы раундта көп басымдылық, ергіндік беріп. Оған түсіне отыр қарсыласына қазір енді есе қайтару керек. Жақында дейді, жақын қашықтықта Перейраға соққы жасау қиын болады. Бапкерлердің айтып отырған сөзі. Айдыновтың. Оу, тіпті жасырмай кіресі алды қара. Қалыпты, мойындау. Шейф захвате оставалсы у Айваза. Не істейді. Қайша қалақтан. Второго этажа пытается. Құлатуға болмайды. Белді дзюйті көрек бұл жерде Айдынов. Он задержался, кажется, в этом захвате. Айваз, когда поднимал Перейру. Этим воспользовался. Нам бы... Другой ракурс, пожалуйста. Да, был же это кулкандрамай, да, зачем Перейра? Ну, здесь соскользнет, кажется, вообще в целом. Вот, отличный ракурс, и, кажется, соскальзывает. Иш прош стал жиру мүмкін. А я понял, мне кодын ба, көз деген сол. Иш прош стал жатыр қазыр. Как только сейчас освободится захват, то тут же набросит, накинет треугольник, думаешь, да?
Отлично. Бірсілкі шырп көттен. Сәл босатқан сәт жақсы таңдай алды бұл жерде Айдынов. Бұлай ұзақ ұстап тұру қиын. Оны Айдынов та білді. Сол сәтті ғана күту керек екен түсінді. Қазір енді тағы да бардырды. Опай үндеумен айналсады. Ең алдымен. Не? Вот, хорош. Бірақ соның өзінде де әлі мақты бір позиция жоқ шабуыл жасайды. Деликтон Перейра на самом деле опасен, когда дело касается именно сабмишн грэплинга. Позиция снизу, со спины пытался набросить треугольник в первом раунде. Тут вот гильотина была в его исполнении. По крайней мере, попытка гильотины. Попытка треугольника. Қалай көп, былай қарасаң енді еркін күрес техникасы көп емес Перейраның арсеналында, бірақ қара күшпен тұрып кетіп жатыр да қайта-қайта. Қара күштің арқасында Айдыновқа төтеп беріп жатыр. Сәл бір техника білсе, білімі болса, бұл жерде Айдыновқа тіпті бір қарсыластық көрсететін түрі бар. Міне тағы аяқ тіліп алды. Қарсыласты төрт таңға отырғызу. Да, но вот здесь вот максимально пытается просто нависнуть, закислить. Вообще есть такое слово, знаешь. Ну, заставить работать, уставать Веллингтон Перейра. Потому что ударов нет. Висит на своем оппоненте, держит в захвате спину. Аяқталды. Ал көрейік. Веллингтон раз за разом обращается своим взглядом в сторону Тлека Бапанова, но Веллингтон, родной, тебе тоже нужно что-то делать. Нельзя надеяться только лишь на рефери, который может вернуть тебя в стойку. Я буду выездить на отр, брак холда бір әдіс техника жоқта, бой, қорғануды. Қарасаң, мне тек қана бір атлетизм, қара күштің арқасында ғана қорғанып отырды. Да, я, конечно же, не могу сказать, что Айваз здесь вот выходит на какие-то опасные позиции для добивания, либо для попытки удосрочить. Ең қалыпты жасайтын осы міне жамбастан дземен соққы жасау болды. Бұдан басқа ешқандай қалыпты позиция тудыра алмады. Есесіне ұпай. Ұпай жинап жатыр, болды. Ну, контроль, контроль партера. В любом случае, судит сейчас 10-9 отдадут именно в сторону Айваза. Если бағалайтын ештеңе болмағаннан кейін, осындай шабуылдарды бағалайтын болады, иә, төрешілер. Есепке алатын болады. Басқа жоқ ештеңе. Есепке алатын болады. 30 секунд до окончания второго раунда остается. Даже меньше, пока я вам говорил об этом. Міне, Перейра қайта-қайта рефериге қарап қойды. Бізді рефериге қарап шығар ортаға деп айтайық. Бәлкім жекпе-жек қыза түсер ме, бірақ барлығы ережеге сай жасалып жатыр. Белсенді қалай дегенмен Айдынов, сондықтан қарсыласты бұл жерде ұстап тұруға толықтай құқығы бар. Но здесь на самом деле тоже очень такая большая тема для долгой дискуссии касательно именно активности либо неактивности в партере. Один из таких известнейших комментаторов и подкастеров. Кстати, мы тоже сатаем подкастеры, да, и сатаем. Есть пары, но он дает. Но тем не менее, не как Джо Роган. Вот именно позиция Джо Рогана такова, что как только лишь поединок переходит в парк, как только лишь кто-то провел тейкдаун, либо же кто-то оказывается внизу на канвасе, рефери, ну, он считает, что даже если нет никакой активности, поднимать несправедливо по отношению к тому бойцу, который провел тейкдаун, контролировал своего оппонента. Но с другой стороны, все-таки все это спортивное действие, ивент делается для зрителей. И так вот, зрители, наверное, не всегда разделяют именно такое действие в клетке.
Шинчи раунд, шинчи раунд. Внимание, перерешено. Заключительный раунд. Азар, мезмин бурждей. Баскалмасу, баскалмасу. Жақсы жерде соқалмасу. Оу, Перейра! Мерзімден бұрын жеңіс тойлау керек болды. Оу! Оу! Перейра не істеп жатты! Шанс для Веллингтона! Байланбау керек жерде! Удастырмайды Дайваза! Күрес керек жоқ Перейра! Алғандырды күресу керек бұл! Міне, аяқ қалыпты. Күресті байланды керек барынша. Да, встать нужно, разорвать захват Веллингтону. Қыздыратын бұл жекпе-жек тәтеуірі Веллингтон, я? Бірінші раундта да ауырту әдісіне шығып, бір дүрліктіріп еді. Ну, в каждом раунде, скажу так, у него были шансы досрочить. Я, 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 ол да бар. Лицо головой. Егіне баспен тіреліп ал дейді. Клинштен қашу керек. Веллингтон. Айдынов бұл тұста әрине қазір уақыт ұтып алады. Біраз есін жиып алуға тырысады. Сақтала ма тағы. Не смог сконтрить своего оппонента в партере. Айваз возвращается. Но позиция не самая удачная для Веллингтона. Екінші раундта да шамамен осындай позицияны тамашалаған болатынбыз қазір. Айдынов пытается разорвать. Дәл сол жұмыс жалғастыратын түрі бар. Айдынов үшін бұл ең бір қауіпті позиция. Перейра ешқандай да шабуыл жасалмайды. Бұл жерде тек қана қорғаныс қолдауға мәжбүр. Ну, я думаю, уверен в том, что таким выступлением Веллингтон Перейра получит фанатов Казахстана точно. По крайней мере, есть желание у Веллингтона выиграть. В каждом раунде это желание он демонстрировал. А вот Айваз, ну, по крайней мере, сейчас вот понятное дело, что в любом случае победа есть победа. Но не... зрелище, которое дарит Веллингтон Перейра, оно превосходит те действия, которые делает Айваз Айдынов в клетке. На самом деле. Ну и здесь я, конечно же, отдаю почтение терпению Клека Бапанова. Ну, здесь ударов практически мало, ну практически нет. Да, есть, ну, кстати, не было, да, вот с этого момента, как взял спину. Я, я, я. Енді-енді ғана соққы басталы мүмкін. Вот, вот это по-нашему. Это мы одобряем. Меньше двух минут до окончания. В частности, остается. Кутерева в жерге соғатындай қабілет болса, Айдынов демек есін жиып алып деген сөз. Қазір толықтай есін жиып алған, шабуылдайды ары қарай. Дәл осы қауіпсіз позициядан жалғастыра беруге болады. Бірақ әлі де бір нақты позицияға ие болмады. Қарашы, қанша Майдынов талпынса да, Перейра бермейді позиция. Тіпті бэкмаунт ала алмайды. Екі аяқты қой, бір аяқты сала алмай жатыр. Ну, мне кажется, здесь даже Айваз и не стремится к этому. Обрати внимание. Салып жатыр ғой қайта-қайта аяқты міне. Ну, как будто бы вот для того, чтобы просто демонстрировать. Ну, вторую ногу же тоже можно забросить. Жоқ, бұл жерде қауіпті болады, екінші аяқты сала салуында. Қарсыласының астында ғой. Смотри, вот прихватил одну ногу для того, чтобы провести тейкдаун. Жай ғана белсенділік көрсетіп отыр дейсің ғой, иә? Кимура! Кимура свип сделал. Но, тем не менее, остается в этой же позиции. Тағы да міне. Бұл жерде қауіп жоқ. Айдын аяққа тұрады әрине қазір. Перейра соңына дейін айқаса да, ал Айдынов тіпті қолды қойып дземен соққыларды азайтты, байқадың ба? 20 секунд окончания третьего раунда. Тағы да Кимура грип көздегені Айдынов. Веллингтон кешінде тағы да міне. Уақыт жетпейді енді бұл жерде. 10 секунд остается.
Джок заставил Майда. Чуть пили шаршада. Да и времени не хватит, на самом деле. Поединок завершен. Төрешілердің кешімі күтеміз. Өздеріңізде түсінде отырған болады. Құрмет көрмен. Айваз Айдынов бұл жекпе-жекте жеңіске жетуі керек. Оған қоса Веллингтон Феррейра салмақта жасайылмаған болатын. Бұл да маңызды фактор. Gentlemen, this fight lasted for over 3 rounds. Этот поединок продлился все 3 раунда. According to unanimous decision of the judges, единогласным решением судей победу одержал Айваз Айдынов!